Елімізде сыбайлас жемқорлықпен күресетін жаңару қоғамдық бірлестігі өз жұмысын бастады. Бүгін қозғалыс мүшелері журналистерді жинап, жұмыс жоспарын жариялады. Бірлестік мүшелері қоғамда жегідей жеген жемқорлықпен бірлесе күресуге шақырады. Аймақтарда сенім орталықтары құрылып, жаңару кезет сайты іске қосылды. Онда кез келген адам шағым түсіріп, немесе парақорлармен күресудің тиімді жолдарымен бөлісуге құқылы. Бұл ауқымды шараға журналистер де жұмылдырылып отыр. Осы орайда бірлестік жанынан білікті тілшілерден жасақталған арнайы клуб құрылды. Енді журналистік зерттеулер жүргізіліп, нәтижесі бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып тұрады. Қозғалыс құқық қорғау саласымен қоян-қолтық жұмыс істеп, сенімді серіктес болуды мақсат етіп отыр. Біз бұл тікелей бір адамның соңынан түсіп, оны әшекерлеп, көрсетіп, жемқорлықпен бізде ондай мақсат жоқ. Біз жалпы, біз аналитикамен, сараптама жұмысымен шұғылданамыз. Осы барлық мынау зерттеулер өткізіп, әлеуметтік. Содан кейін мынау біздің экономикаға байланысты анализ, экономическая ситуация, соның бәрін салыстырып отырып, сол біз аналитический орган боламыз.